Сәлем достар, сіздер Sporttime.kz YouTube арнасындасыздар, және бүгін бізде кезекті подкаст. Бүгін біздер аралас жекпе-жек туралы әңгіме қозғаймыз, және де біздің студиямыздың қонағымыз 10 жылдан астам тарихы бар Алаш Прайд компаниясының президенті Данияр Қасқарауов ағамыз, және де камерадан тыс Данияр Каримжан атты журналист досымыз. Бүгінгі тақырып жекпе-жек, аралас жекпе-жек. Данияр аға, қош келдіңіз біздің студияға. Ассалам алейкум. Жақында 8 күні Алаш Прайд Алаш Прайд 68 селекшн турнирі өтті. Біздер қатыстық сол турнирда болды, көрдік, керемет турнир болды. Өте қызықты, тартысты жекпе-жектер болды. Сол жекпе-жек туралы кішкене айтып кетсеңіз. Жалпы бір карантиннен кейін, үзілістерден кейін биылғы жылы осы 5-ші жарысты ұйымдастырып жатырмыз. Біраз кемшіліктер кетіп жатыр оның үстіне. Біраз үзіліс өзінің нәтижесін беріп жатыр, дегенмен өте жақсы деңгейде бастап кеттік деп айтуға болады. Гран-при жоғарғы деңгейде Шымкент қаласында басталды, одан кейін жалғасы Алматыда балуаншолақта, мен ойымша өте жоғарғы деңгейде өтті. Одан кейін жаңа сентябрьде өткен жарыс селекшн деп айтылады, ол жарысты бірінші рет осы далада. Жас спортшылар әрқашан таланттар өте көп қой, олардың мүмкіндік көп беріле бермейді, себебі үлкен жарыстарда рейтингтеріне қарап зрительдердің көңілінен шығу үшін көбінесе жаңа тәжірибесі бар спортшыларды аламыз. Енді қазіргі сол өткен жарыста көптеген жастар өнер көрсетті. Жалпы айтқанда ұйымдастыру жағынан бәрі жоғары деңгейде болды деп айтуға тұрады, бірақ жас спортшылар ішінен енді талант спортшылар көзге түсті. Дебютанттар көп болды ол турнирде, және біз көрдік, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан спортшылар келді. Біздің жігіттер енді көбісі ұтылып жатты осы турнирде, далада өткен турнирде. Ол дебютанттардың деңгейін төмен болу ма, әлде жаңа шетелден келген палуандардың деңгейі жоғары болды ма? Қалай болады сонда? Енді ол жерде былай айту керек, дебютант спортшылардың бәрін білмейсің, қандай деңгейде екен, себебі олар профессиональный бойға шықпаған. Бірақ жарысқа қатысқан спортшылардың бәрінің жаңа командаларын, тренерларын, жаттықтырушыларын, клубтарын бәрін жақсы танитын болғаннан кейін, әр жаттықтырушы өзінің спортшының деңгейін білу керек. Сол себептен екі жақтың келісімі бойынша жаңа спортшыларды қойдық. Енді жаңа қанша кездесу болды, соның бір 7-8 спортшы қатарынан ұтылды Қазақстан спортшылары. Енді біз бұл жерде промоушн ретінде біз ол қалай айтуға болады, біздің мақсат Қазақстан спортшыларын бәрі жеңіп кету емес. Бұл жерде біз бұл жерде бәріне мүмкіндік ортақ беріледі ұйымдастырушы ретінде. Осы жерде жаңа еңбектенген, болмаса жаңағындай болашақ жұлдыздар өздері көзге суырылып шығады. Жаңа Абзал фамилиясын ұмыттырмын, сол главный бойда шыққан спортшы, жаңа Грозныйдан келген спортшыны жеңді. Сол спортшы маған осы жекпе-жекте мысалы ұнады, жақсы жекпе-жек көрсете білді. Басты кездесуде Жандос Исабек, енді бұрыннан келе жатқан тәжірибелі спортшы екенін ол көрсете білді. Бұрын бір кездері біз Алматыда жаңағы қаскелең қаласында селекшн жарыстарды көптеп ұйымдастыра бастаған едік. Сол кезде біртінде 40 кездесуге дейін ұйымдастырылып жүрген кездер болды. Сол жарыстарда мысалы Мұратхан Тураев, жаңа Арман Ашимов, Жалғас Жұмағұлов сияқты спортшылар, қазіргі мына асада төбелесіп жүрген Қырғызстанның спортшыларынды айтуға болады. Жәнібек кім еді аты, одан кейін мына сол қаскелеңде селекшнда төбелескен Муин Гафур деген Тәжікстан спортшысы қазір UFC-да төбелесіп жатыр. Одан кейін тағы бір Тәжікстан спортшысы мысалы ПФЛ деген Аргентина гран-приде жаңағы $1 миллион ұтып жатыр деген сияқты. Көптеген талант спортшыларды біз сол селекшндер арқылы таныдық, сол арқылы білдік. Сол селекшн осы Орталық Азияның спортшыларына, Өзбекстан, мына Қырғызстан, Қазақстанның өзінің спортшыларына өте жақсы еді бір кезде. Одан кейін біз сол селекшн тоқтатқан кезде Қырғызстанда жаңа ВЭФ деген организацияда осы жақсы дамып кетті. Олар да жиі өткізіп сондай селекшндерде. Енді селекшннің бір жақсы жері, қаражат аз кетеді, көп жаңағыдай бірден
ешкім ақша төлемейді қаражат, мысалы, ол жерде төленсе, аз ғана қаражат төленеді дегендей. Бірақ олардың жолы бар, жатып тұру дегендей, жандай жарыстың өту деңгейі, теледидар арқылы көрсету деген сияқты. Ол жағын бәріне көңіл бөлінеді. Сол арғарай көп жаңағыдай жарыстар ұйымдастырыла бастағанда көп клубтардан тренерлердің ұсыныстары түседі. Мына спортшыны қоссақ, мынаны қоссақ. Бірақ жаңағы қарайсың, дебютанттар болғаннан кейін көп кейде мүмкіндік бола бермейді. Сол себептен осындай селекшн ұйымдастырамыз деп жоспарлап жүрміз, бірақ ол кейде созылып кетіп жатады. Сол себептен қазір мысалы осы октябрь айының мысалы 19-ында Түркістанда өтеді селекшн турнирі. Мысалы сентябрьде өткіздік, айына бір рет осындай селекшндер өткізіп тұрған жағдайда біз тағы да жастарға мүмкіндік береміз. Үлкен іштеріне жаңағыдай көзге түсіп, бір жағынан сол селекшн ішінен бір жұлдыз табу мүмкіндігі туындайды дейсіз ғой. Иә, қазіргі жұлдыз болып жүрген спортшылардың көбісі мысалы бір кездерде сондай селекшндер арқылы. Себебі шынымен де талант спортшылар өте көп, жаңағы звондап жатады, ұсыныстар түсіп жатады жаңағыдай. Бірақ енді оның бәрін танымағаннан кейін бірден жаңағы үлкен аренаға кейде қосып жібере алмайсың, бірақ селекшндерде соларды көруге, тексеруге мүмкіндік бар. Осы қазан айында сізде екі турнир жоспарланып жатыр. 8-і күні Шамалған қаласында, содан кейін қазан айының соңында Түркістанда, дұрыс па? Алматыда бола ма? Сол екі турнир туралы айтып берсеңіз. Иә, биыл ай сайын бір турнирден өткізіп бастадық. Ақырындап биылғы жылға енді біз былайша айтқанда ақырындап бастадық жай-жай. Енді келесі жылы осы турнирлардың деңгейін жоқ дегенде 2-3 есеге жоғары көтеру жоспарлап отырмыз. Көбірек тамада мемлекеттерден шақыруға. Қазір октябрь айында екі турнир болғалы отыр. Октябрьдің 8-інде өтетін жарысымыз Шамалған қаласында. Бұл сол Шымкент қаласында басталған гран-придің жалғасы болады. 66 килограммда 8 спортшыдан 2 спортшы ақтық айқасқа шыққан Алашбай белбеуіне. Бағдос Олжабай мен жаңағы Әділет Нұрматов деген осы кездесу негізі өте қызық кездесулердің бірі, егер оны жанкүйерлерге дұрыс жеткізе білетін болсақ. Әділет Нұрматовты енді мен осы кейінгі бір-екі жылда ғана көзге түсіп жүрген спортшылардың бірі, мына ресейде Грозныйда өткен жарыстарда алғашқы рет көзге түсті. Жалпы өзінің жаңағы талантты спортшылардың бірі екенін байқауға болады. Екеуінің де шырдығын байқасаңыз, біреуінікі 9-1, екіншісі 10-2. Дегенмен біраз жолдан өткен спортшылар. Әділет Нұрматовтың жаңа базасы грек-рим күресінен спорт шебері болса, Бағдос Олжабай жаңа еркін күресінен спорт шебері. Сол себептен енді бұл спортшыларға да осы бір үлкен алғашқы бір белбеулерінің басы деп айтуға болады. Үлкен ареналарда осындай жекпе-жектерден кейін бұл жігіттерді бұдан да үлкен ареналарға шығуына мүмкіндігінше қолдау білдіреміз ары қарай кетуіне. Одан кейін жалпы бұл турнирде 10 кездесу өтеді. Грузия мемлекетінен, Россия, Украина мемлекетінен жаңағыдай, Турция, Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттерінен қатысады спортшылар. Одан кейін жаңа 19-ы күні Түркістанда жаңа театр ашылыпты. Сол театрдың жаңа үлкен ішінде экраны бар. Жалпы барлық мүмкіндік жасалынған жарыстың өткізуіне. Өте керемет жоғарғы деңгейдегі театр екен. Сол себептен сол жерде жаңағыдай жастарға, себебі бізде жаңағы оңтүстік жаңа Түркістан, Шымкент қалаларында Алашбай филиалдары ашылды. Ол жерде де жастары көптеп осы спортқа қызығып келіп жатыр. Сол спортшыларды да осындай жарыстар арқылы мүмкіндік береміз қатысуға өз жерлерінде, өз елдерінде жаңа қатысушыларына. Одан кейін ноябрь айында енді қазір жақында өздері айтады, осы АСА лигасы Алматыда жоспарланған, көктемде жоспарланған, одан кейін сентябрьде айында өткізу керек болған. Сол мен енді олармен бірлесе 3 жарыс Алматыда ұйымдастырылды. Енді осы 4-ші жарыс болғалы тұр. Одан кейін енді ноябрьдегі біз жарысты енді онда өткізбей тұра тұрамыз да, декабрьде итоговый турнир дейді, жылдың соңғы турнирін. Әзірге жоспарымыз Шымкент қаласында. Ол жерде жаңа Мұқағали Несіпбек деген Тараздың жігіті біраз жыл, 1,5 жылдан астам уақыт шықпай қалды денсаулығына байланысты. Өте жақсы талантты спортшылардың бірі деп айтуға болады. 61 килограмм салмақта. Одан кейін Мақсат Есболатов биылғы жылы жақсы өзін көрсете білді ғой. Былтыр жылдың соңында Құштарбек Әмірбекұлы деген жаңағы Қырғызстан
жаңдай тәжірибелі спортшыны жеңген болатын. Одан кейін қатардан үш жақсы кездесуде жеңіске жетті. Өте мықты спортшылар жеңіп, сол себептен кішкене стимул болсын, бір шетінен еңбегі де бар, жаңа талантын ескере отырып Бразилиядан ба шақырып сол жігітті осы Алашбайдың белбеуіне қойсақ деген жоспар бар. Жаңа Аса лигасын айтып отырсыз, өзіңіз Мәскеуден жақында келдіңіз, бір талай жігіттерді апардыңыз жаңа Аса лигасына. Жаңа прилимдарда төбелесті олар, тек Дәурен Қаршыға ғана жеңіп келді сол Мәскеуден. Сол басқа жігіттердің ұтылу себебі неде? Дайындық болмады ма? Бәріміз қарап Я Москвада 129-шы турнирден қатыстық Асаның. Қаршыға Дауытбек жеңіске жетті, 61 килограмм салмақта, және Нұрсұлтан Қасымхан 66 килограммда, и Асылжан Бақытжанұлы 93 килограмм салмақта. Үш спортшымыз қатысты. Қаршығанды енді сол Түркістанда өткен Алашбайдың басты кездесуінде жеңіске жеткен жарысында. Содан кейін әртүрлі жағдайлар болды. Бір рет салмақтан өзі өтілмей қалды Краснодарда, бір рет жаңа спортшының жарақат алуына байланысты. Осы жылда Тәжікстан спортшысымен шығу керек, ол да жарақат алып жаңа Армения спортшысы қатысты. Ол да екеуі де былайша айтқанда Аса лигасында алғашқы кездесулері болды. Армения спортшысы енді осыған дейін 12 кездесудің 10-ында жеңіске жеткен, оның 10 кездесуінде жаңа нокаутпен аяқтаған екен. Енді сәті келген кез келген моментте жаңа өзінің ударларын жақсы пайдалана біледі екен. Тек қана бұл жерде жаңа Қаршығанның жаңағыдай былайша айтқанда бокстан әлем чемпионы ғой жасөспірімдер арасында. Бұл жерде аяқта тұрмай ойнау керек деген сияқты. Енді Қаршығада қазір жасы біраз былайша айтқанда әбден осы МММ-ның біраз қыр-сырын түсініп қалған спортшылардың бірі. Жақсы дайындықпен келді, үлкен дайындықпен келді деп айтуға болады. Оның да өзінің бір настрой болды. Енді осы жолы жеңбесем онда былайша айтқанда жекпе-жекті ары қарай қойып кетсек те болады деген сияқты. Себебі енді осы деңгейге жетіп осындай, себебі бір 61 килограмм 66 килограмм деген салмақтарда Асада жаңағыдай конкуренттер өте жоғары. Жаңағыда қазір мысалы чемпионы Бибулатов деген спортшы UFC-де қатысқан чешен спортшы, содан кейін Олег Борисов дейміз, жаңағыдай Рахман Дудаев дейміз, көбісінің аттарын білмейміз. Жаңа Шамильш танымайтындары бар, жаңа бразильщиктері бар. Мысалы жастар қазір опасный былайша айтқанда, жаңа танымалдардан гөрі неше түрлі жас нағыз көздерінде оты бар жастар өте көп сол осы салмақтарда. Ал Нұрсұлтанға келетін болсақ, енді Нұрсұлтан осы лигада төрт бойға контракт алған, екеуінде жеңіске жетті. Екеуінде біреуінде Белоруссия спортшысын ұтқан еді, одан кейін Алматыдағы Асада жаңа кімді ұтқан еді, Бедосын деген спортшысын ұтқан, жақсы ұтты. Екі кездесуде жақсы жеңіске жете білді Нұрсұлтан. Енді көп жылдан бері осы Алашбай, біз ашылғаннан бері бір 7-8 жылдан бері біздің командада келе жатқан спортшы, әбден піскен спортшы деп айтуға болады. Өзі де бір осы жолы үлкен бір дайындықпен келіп, алдыңғы Әлихан Сүлейменовтің кеткен есесінен кейін өзі де мені көбісі ойлап қалған шығар, славый деп жаңағыдай мешок деп ойлап қалған шығар, мен осы жолы көрсетемін деп сондай бір жақсы настроймен келді. Жаңа бізге полковникті ұсынған кезде де біз кішкене басқа варианттарда қарауға мүмкіндік бар еді, дегенмен де ол өзі айтты, қызық болады осымен шайық. Өзінің ниеті дейсіз. Мен де айттым, енді полковник 40 бой өткізген өте тәжірибелі мықты спортшы. Енді үш дүркін әлем чемпионы Арман Оспановтың өзімен үш рет кездескен. Мысалы ол ешкім таңдамайтын спортшылардың бірі. Мен қанша 7 жылдан бері полковникті білемін. Жаңағыдай бірден соққылаға, жаңағыдай атакаға, шабуылға көшіп сөйтіп жұмыс істейтін, өтіп бойы аласа болғанмен мына физикасы өте мықты, ударлары өте ауыр. Сол енді былайша айтқанда бәрі айтылды, бәрін білді, жақсы салмақтан да өтті, көңіл күй бәрі жақсы болды. Дегенмен былайша айтқанда жаңағыдай Нұрсұлтанға әлде бір әуес қойлар арасында көбірек жарыстарға шығу керек шығар. Себебі бір жылдай үзіліс деген ол өте ұзақ. Әрине, мысалы рукопашный болсын, панкратион болсын, мысалы көп спортшылар бос кездерін жібермейді. Жаңағыдай джиу-джитсу, грэплинг, барлық әуесқой спорт бойларға көбірек шығу керек. Жарайды, енді оның жаңағыдай үлкен сборларға бармағаны бар, жарайды, оны біз жаңағы личный тренер жоқ деген сияқты оны айта берсек, ондай да нелері болды, жіберіп алған қателіктерді. Дегенмен де қазіргі уақытта енді біздің спортшылар, кәсіби спортшылардың бәрі әркім
әр залдарда, әркім, әр тренерде дайындалады. Біз бұрынғыдай бір жерде ұстап, белгілі бір деңгейге жеткеннен кейін спортшылар міндетті түрде олар жаңағыдай күресетін спортшылар боксқа бара бастайды көбірек. Стойкасы жақсы болса күреске барады. Қай залда жаңағыдай спарринг партнерлері көп болса сол залдарға барып, парларға тұрғысы келеді деген. Асылжан мысалы Дагестанға барып, екі ай сол Дагестанның спортшыларымен мысалы дайындалды сол жерде. Қаршыға жаңағы Ақтөбеге барды, ол жерде жаңағы 61 килограмм кіші салмақта жаңағыдай Морозов, Сергей, Жалғашов деген сияқты кәдімгі UFC-де төрелген спортшылармен параға тұрды ол жерде. Сөйтіп әркім дайындықтарынан жақсы өтті. Былайша айтқанда бәрі жақсы, Асылжанда көңіл күйі жақсы, негізі өзі де бір сенім болды, ұтым керек деген сияқты. Негізі бірінші раундтың соңында жаңағы егер уақыт тоқтатпаған кезде Асылжан жеңіске жетті тұрған болатын. Жаңағы бразилиан спортшы әрең дегенде қарасаңыздар, өзінің бұрышын әрең жеткен еді да. Бірақ жаңағы секундантарды естімегені, жаңағы айтып жатқан кезде қолының түсіп кеткені, алдыңғы буторимен кездескенде де жаңағыдай қолын түсіріп былай қарағанда өте бір сенімділік пайда болып, жақын дистанцияда жұмыс істеп дегенде, енді буторин база кикбокстан, енді оның ұтпаған жарысы жоқ мысалы. Енді әуесқойлардың арасында қарап отырсаңыз 8-9-10 жасынан бастайды. Ол деген қаншама жарыстан өтеді. Әр жарыста 5-6 кездесуден өтеді. Ол қойылған базасы. Асылжандай база жоқ, ол бірден профессиональный спортқа келді. Жаңағы өзінің еңбекқорлығының мен жаңағы өзінің несінің арқасында мысалы осы деңгейге, осындай уровеньге дейін жетті да, бірақ осындай уровеньдерде белгілі бір уровеньге дейін жарайды, сен оны жаңағы физикалық еңбектің арқасында жеңуің мүмкін да, бірақ осындай уровеньге келген кезде жаңағы өзінің жаңағы техникалық жаңағыдай нелер кішкене сыр беріп қалып жатыр да, сыр беріп. Сөйтіп ойлағандай болмады, қаршыған бірақ жақсы, өзі де айтып жатыр, өте жақсы демалдым, ешқандай ентікпедім. Жаңағы өзім жаңағы жекпе жегімде былайша айтқанда адреналин алмадым, өзім сезінбедім қуаныш бір жеңгенде деп сондай айтты. Неге? Енді ойлағам дейді, ең құрмаса екінші раундта жаңағыдай жеңген шығар, мен оңай қанша дегенмен тез жеңіс болмайды деген сияқты. Енді жақсы дайындық, үлкен настроймен келіп отыр ғой, бірақ жаңағыдай қолының ауырлығы жаңағы солақай жақсы ударлар кетті, сол себептен енді адреналин жетпей қалды дейсіз ғой. Жетпей қалды, андай бір кейде болады, бір мысалы жаңағы Полпудиков пен Нұрсұлтан жекпе жегі, Нұрсұлтан жеңсе онда бір жақсы қызық адреналин болатын еді. Себебі Полпудиковты бәрі біледі, жақсы таниды, өте жаңағыдай 40 кездесу өткізген, ол оңай емес қой. Әрине, сондай спортшыларды жеңген кезде адамда жақсы болады да. Ал мына жерде қаршығаның енді бұл дебютный бойлары болғаннан кейін де ол аса лигасы үшін ол бір әлі де ол жерде топовый байстер дейді, жаңағыдай танымал байстер өте көп қой. Сол себепті қаршыған жаңағы қарсыластар туралы көп, оның ешқандай бір жарнама да ол жерде болған жоқ. Сол себептен оған бір үлкен бір көңіл бөлініп, бір ставка тігіліп дегендей, ондай бір зрительдер жағынан бір қатты, енді біздің жанкүйерлеріміз мықты дегенмен де, бұл былайша айтқанда қандай да болмасын бұл үлкен жеңіс қарсы үшін. Себебі ол жерде жаңа айттым, 10 кездесудің нокаутпен жеңген спортшы. Ең бастысы қазір бірінші кездесуін жеңді. Енді қызықтың бәрі әлі алда. Жаңа Расул Мирзаев толсы бесте мысалы қарап отырсаңыз, оларды қазір қарап отырсаңыз асады ешкім оның еске де алмайды. Себебі одан мықты спортшылар қазір көбейіп кетті. Дамыватыр. Иә, қазір енді Алматыда өтетін жарыста сол Егенберді Евгения, жаңа қарша Дауытбектерді осы жарыстарда көріп қалатын шығармыз. Жалпы жаңа аралас жекпе-жек енді-енді дами бастаған кезде сіздің компания біздің елде ең бірінші компания болып шықты ғой, жұрттың құлағына естіліп. Алдымен Алаш Прайд спорт клуб ретінде болды, иә? Енді дами-дами қазір Алаш Прайд кәдімгі үлкен промоутерлік компания деп білеміз бәріміз. Сол қазір Алаш Прайдтың ішінде қанша спортшы бар, қанша адам негізі Алаш Прайдтың туын көтеріп жүрген? Қазір Алаш Прайдты бастаған кезде спортшыларға қолдау көрсетіп, солай бір үлкен планмен, жоспармен басталмаған еді басында. Дегенмен кез келген жұмысты бастағаннан кейін оны кәсіби деңгейде дамытқан қолға алу керек. Кез келген жұмысты бастағаннан кейін или оны жақсылап жүргізу керек, или оны жүргізбей ақ қойған дұрыс. Сол себептен бастап қойғаннан кейін біз оны кәсіби түрде сол кезде, ол кезде дамымай тұрған кездің өзінде біз кәсіби деңгейде бірден
барлық жағдай условия жасалып, сол бір моментте талант спортшылардың басы да бірге білді. Сол соның арқасында біздің спортшылар жақсы деңгейге жетіп, мысалы, қанша спортшы болды Алашбайдың командасында, қазір қарап отырсақ, ең соңғы мына Нұрсұлтан, мысалы, Артемдарды ол кезде біз осындай деңгейге жетеді деп ойлаған да жоқ едік. Мысалы, Асылжан ол кейінірек келген спортшы, мысалы, Жен Егенбердиев болсын, мысалы, Ермек, қанша спортшы болды, бәрі қазіргі уақытта Қазақстандағы ең бір топовый танымал спортшылар, мысалы, бүткіл Азия мен Европа, СССР-дің, СНГ-нің барлық үлкен ареналарында шығып, кәдімгі мықты спортшылармен кездесіп, жақсы кездесулер көрсетіп, әлемге дейін қатысып жүрген спортшылар бар. Ал промоушнды не үшін аштық? Промоушнды енді біз сол кезде спортты бастап кеткен кезде енді барлық спортшыларда рекордтар нөл болды ғой. Ол кезде рекорд деген Шердокты біз өзімізді дұрыс түсінген жоқ едік. Ол кезде Шердок деген нәрсе бар екен. Сол кезде амал жоқтықтан біз өзіміз жарыс ұйымдастыра бастадық. Енді бізді танысу керек, біз олар тануымыз керек деген сияқты сөйтіп жарыстар ұйымдастырылды. Қазір біз 69-шы турнирді ұйымдастырып жатырмыз. Бұрын үлкен қып өткізген кездер болды, кіші қып өткізген кездер болды. Қазіргі уақытта енді ол бұрын біз бір өзіміздің клубтағы балалардың санын санайтынбыз, 30 адам, 40 адам деп. Қазіргі уақытта енді кәсіби спортшыларды санасаң, бір 10-15 адам шығады жақсы деңгейде жүрген. Ал жастарды есептейтін болсақ, олар өте көп. Бізде қазір мысалы жаңадан бір жаңалық деп айтуға болады ғой. Қазір біз 2 зал арендаға алдық, қазір ремонт жүріп жатыр. Алматыда. Бірақ біз көбірек жастарға көңіл бөлсек деп отырмыз. Қазіргі уақытта бір 4-5 мың адам дайындалатын болады ол залдарда. Енді оның бәрін қазір мысалы Түркістан көзінде қанша балалар дайындалып отыр. Таразда. Түркістан, Гладиатор филиалдарыңыз бар. Иә, Семейде бізде филиал ашылды. Енді бір жерде жақсы жүріп жатыр, бір жерде кішкене ақырын жүріп жатыр дегендей. Міндетті түрде келесі жылы біз Семейде жарыс өткіземіз. Келесі жылы бізде жоспар өте үлкен. Биылғы жылға қарағанда мен қазір WEF организациясы, Руслан екеуміз ақылдасып келесі жылы Бішкекте бір турнир өткізейік деп солай шешілді. Өзбекстанмен әлі келіскен жоқ, бірақ жоспарым бар. Өзбекстанда қазір ММА жақсы қолға алына бастады. Жаңдай 2-3 промоторлық лига ашылды. Осы жақында Махмұд Мұратов тағы бір лига ашты. Сосын ақырын Байцовский клубтар ашылып жатыр. Енді халқының саны көп дегендей. Кейін кезде біздің жарыстарда Өзбекстан спортшылар көбейе бастады. Одан кейін жоспар келесі жылы мысалы АСА лигасымен ары қарай егер бәрі дұрыс болса бір 2 турнир өткізу, карантин болмаса. OpenFC деген промоушн бар, олармен жоқ дегенде бір 4 турнир өткізсек деген жоспар бар. Жаңа WEF организациясы бар, Өзбекстан бар деген сияқты. Енді одан да басқа тағы да бір жұмыстар бар. Енді оның бәрі қазір шешіліп біткеннен кейін уақытында көре жатамыз. Келесі жылы көбірек бірлескен жарыстар сыртта, Қазақстанда дегендей. Қазақстанның өзінде де енді біз көбінесе Шымкент, Алматы өткізіп жүрсек, келесі жылы міндетті түрде Астанаға, Қарағандыға өткізсек деген ол біздің ғана мақсатымыз емес, ол жаңа спонсорлардың сұрауы солай болып жатыр. Сендер мына жаққа өткізсеңдер, біз қолдайық деген сияқты. Бізге мына территория қызық деп жатыр олар мысалы. Біз айттым, жақсы, олды болады. Қостанайда өткізсек деген. Негізі менің өзім басында жоспарым солай болғанда, оңтүстік, жаңағы алыс жатқан жаңағыдай Қостанай жақ, сол жақтан өткізсек. Жүйелі түрде бүкіл елде де солай. Иә, региондарда ол бір жерден спортқа да жақсы, сол жерлерде қызығушылық болады. Сондай бір тағы да жақсы нелер, жоспарлар бар қазір. Бір екі үлкен компаниялармен де былайша айтқанда келісіп, биылғы жыл жақсы жұмыс істеген арқасында бір екі компаниялармен біз жаңағыдай келісімшарттарға қазір келіп жатырмыз. Себебі биыл біз ақырын кішігірім жаңағыдай қаражатпен жарыстарды өткізсек, енді қазір спонсорлардың, біздің өзіміздің партнерларымыз пайда болған кезде біз бұны деңгейін одан ары жоғары көтере аламыз. Одан кейін тағы да мына Арлан командасымен де қазір келіссөздер жүріп жатыр, бірлесіп жұмыс істесек деген сияқты. Сондай бір былайша айтқанда әлі толықтай шешілмеген біраз шаруалар бар. Енді аз күнде осы жылдың соңына дейін, келесі жылдың жоспарын осы биылғы жылы ноябрь айының соңына дейін шешсек деген сондай жоспарлар бар. Жылдың соңында бір үлкен ойлаған жоқпыз. Кеше оның анығын шешілді. Биылғы жылы мысалы өзіміз жиналып
10 жылдық дегендей жаңдай кішігірім жылдың соңында жаңа өзіміз серіктестерімізді шақырып спортшыларымызды жинап жаңдай лучший спортсмен деп жатады жаңдай сондай-сондайларды номинацияларын беріп кішігірім жаңдай сондай да бір өзімнің шаруаларымыз бар. 10 жылда енді біраз шаруа істелінді, ойлаған мақсаттарыңызға жеттіңіз бе осы 10 жылда? Болашақ мақсатты айтып отқан жоқпын ғой, жалпы осы ойладыңыз ба осындай деңгейге жетеді деп? Жалпы ММА аралас жекпе-жек сіз шыққаннан кейін дами бастады, басқа да лигалар пайда болды бізде, солар жағынан кішкене бәсекелестік сезіле ме? Енді былайша айтқанда 10 жылда қызығы мен шыжығы көп болды деп айтуға болады. Қиын кездер болды, жақсы кездер болды. Енді оның бәрі біз үшін үлкен тәжірибе болды. Қазір қарасақ, қиналмайық та ақырындап жұмыс істеуге болады. Біз қатты қиналып қалған кездер болды, қаншама қаражат шығып. Енді негізі бұл кәсіби спорт болғаннан кейін бұл жерде дым жоқ дегенде сен панулям шығу керексің ғой, бұл жерде пайда таппасаң да. Ал минусқа жұмыс істеген ол ұзаққа бармайды негізі. Оны айтсаң басқа адамдар түсінбейді де, себебі енді сол кезде солай болды. Себебі жекпе-жекті бірден жақсы қабылдаған жоқ, бізде қызығушылық өте жоғары деңгей болғанымен спорт ретінде қабылдау қиын болды. Содан кейін бізден кейін бір 5 жылдан кейін федерация әуесқойлар арасында ашылды, любительский федерация. Қаншама өздерің байқап жатсыңдар ғой, үлкен үлкен бизнесмендер келіп клубтар ашылып жабылып, біреу келіп біреу кетіп, мысалы оның өзі осы спорттың дамуына үлесін қосып жатыр да былайша айтқан кезде. Одан кейін бір кезде ойлаған кездер болды, осы қаншама уақыт кетті, не кетті дегенмен осының соңғы результаты қалай болады, не ұттық не ұтылдық деген. Бірақ сол бір кездерде спортшыларға айтатын едім мен, енді аз қалды, бұйыртса бізге қолдау болады міндетті түрде, себебі мені шақырып жатыр деп жаңағыдай. Бар тиім болсын, Арлан басшылары мен бірнеше рет шақырып келіссөздер жүріп, олардың бәрі мен жарысыма келді, көрді, қызығушылық танытады. Сол себептен қазіргі уақытта сондай клубтар ашылды. Олардың бәрі жайдан жай ашылды деп айта алмаймын, себебі олар жаңағы біздің клуб бойларды жарыстарды көріп, біздің жігіттердің жаңағыдай Грозный, Москва сияқты, Шанхай, Япония сияқты елдердегі төбелестердің жігіттерді, енді сол кезде Россия 2 деген канал бар еді, Россия 2 ресейдің каналдарынан, боец каналдарынан осы Алашбайдың жігіттері жиі шыға бастады. Жиі шығып жақсы результаттар көрсетіп бастады. Біздің жарыстар да өте жоғарғы деңгейде өтті. Үлкен үлкен қазіргі үлкен жаңағыдай промоушндарда жүрген аты шыққан спортшылар бізде көп қатысты. Енді оның бәрін қайта айта айтып жаңағы Емельяник осы Монсон Попсап деп айтып жатамыз ғой енді, мысалы Расул Мирзаев та бір кезде мысалы Хабибтен аты шығып тұрған кез болды. Ол кезде Хабибтің атынан гөрі Расулдың аты танымал еді ол кезде. Черный тигр деп мысалы сол кезде бір аты шығып тұрған кездер болды. Зубайран аты енді енді шыға бастаған кездер мысалы. Біздің қазіргі Қуат Хамитов мысалы байестерді қарап отырсаңыздар, қазір главный бойларда Россияларда мысалы. Қазір Россияда бір кафе ресторан болсаң жаңағы Қуаттың бойын көріп отырады. Мен Москвада болған кезде өзім таңғалдым мысалы. Сондай деңгейге қазір Қазақстанда емес, оларды Ресейде таниды, оларды Қытайда таниды дегендей. Енді оның бәрін айналып келгенде итоговый результаты мысалы Арман Оспановтың да үш дүркін әлем чемпионы, ол келген кезде мысалы Қазақстан чемпион болса болған шығар мысалы, есімде жоқ. Осы біздің келіп біз оны Америкаға жіберіп көмектесіп қолдаған арқасында ол әлемнің үш дүркін чемпионы болды. Қазір мысалы Америкада үлкен лигаларда өнер көрсетіп жатыр. Соның бәрінде біздің өзіміздің бір үлесіміз бар. Мысалы қазіргі өткенде өзім ойланып отырып айтып жатырмын да, мысалы қазір Арланның жігіттеріне қаншама қазақ жігіттерге жақсы қолдау беріп жатыр. Мысалы Дарт Тим командасы қандай залдар ашып жатыр да, осының бәрі айналып келген кезде біздің жұмыстың результаты деп мен солай қабылдадым да. Себебі осы ауылдан келген қарапайым жігіттерге мысалы күрес федерациясы, бокс федерациясында мысалы үлкен бизнесмендер, федерацияның басшылары отырып, мемлекет жағынан болсын, өз жағынан болсын, олар жақсы қолдаулар көрсетсе, ал ММА спортына келген кезде біз жаңағыдай балалар сұрайтын, аға бізге нағып ешкім қолдамайды деген сияқты. Мен айтамын, оның бәрі өз уақытымен келеді, оның бәрі еңбек етсең еңбегің далақ кетпейді деп. Сол бір спортшылардың алдында бір өзімнің миссиямды орындадым деп айтуға болады. Себебі тікелей маған келіп көмектеспесе де қазіргі уақытта мысалы жаңағы айтқан мен айтқан спортшылардың бәрі мысалы
маман өрбуіне үлесіңіз тиді, миссиямды орындадым деп отырсыз. Енді Алаш Прайд компаниясының болашақта миссиясы қандай? Енді біздің қандай? Ең бір жол осы уақытқа дейінгі іштегі жатқан бір әттеңай деген бір айтатын нәрсе, арманымыз осы. Қазір UFC-ге де бұрынғыдай қызығушылық жоқ. Бұрын бір UFC-ге қыру арман сияқты еді. Қазір енді біз де басқа көзбен қарай бастадық та. Мысалы, Америка жақта спортшыларды қарасаңыздар, олар жаңағы қаражатына қарайды. Бұл енді кәсіби спорт қой. Сөз көрші батыр ғой, UFC-дің гонорарын төмендеп. Иә, бұл жерде қазір UFC-дің шынымен де олар географиясын созды, жарыстардың саны өсіп кетті. Ол жерде де бір деңгейге жетпейінше, ол жерде де гонорар өте төмен шынымен айтқан кезде. Үлкен деп айтуға болмайды, бірақ енді ана американский рынок деп айтылғаннан кейін, одан кейін осы маманың атасы ең жоғарғы лига болғаннан кейін, әрине оған бәрінің арманы кіру. Ол жерге кірген күнде гонорар аз болса да, жаңағыдай спонсорлар жағынан көңіл бөліне бастайды дегендей, жаңағыдай аудиториясы өскеннен кейін оған спонсорлар қызығушылық пайдалы болады. Жаңағыдай қазір спортивный питание, киім спортивный деген сияқты әртүрлі спонсорлар пайда болады, сол жағынан да ақша таба бастайды. Бірақ енді негізгі арманымыз сол ICB деймін. Мен қазіргі өзім арманым осы ICB-дің пойсын алсам деген арман бар мысалы. Арманға Оспановқа мен ойлайтын болсам лиганың пойсын алатын шығар деп мысалы, ол жете алмай қалды. Одан кейін ойламаған жерде мысалы Артем біздің претендент болып шықты, Резников. Енді ол да бұл лигадан кетемін деп мысалы пойсынан отказ берді мысалы. Одан кейін өткенде Егенбердиев жеңе біздің. Былайша айтқанда, Асаға да кімді кіргіздік, бәрі осы претендент титулға дейін жетіпті спортшылардың бәрі. Асылжан да бір қадам қалған кезде ұтылды. Сол сияқты енді претенденттік солғанға дейін, мысалы, үшінші лига дейді әлем бойынша осындай. Былайша айтқанда, қарсыластар жағынан UFC-дан кем емес деп айтуға болады. Бірақ енді UFC-мен әрине салыстырсаң, жер мен көк дейді. Себебі олардың аудиториясы, олардың американың. Иә, ол енді өте жоғары, бүткіл дүниежүзінің қарайтын лига да. А бірақ байестердің деңгей жағынан енді Аса да өте жоғарғы деңгейде, сол себептен осы Асаның бір пойсын алсақ деген жаңағыдай Беллатор сияқты сол ареналарға кіріп, сол ареналарға барып, сол жерде бір кіріп қоймай, енді қазір кірді ғой жігіттердің басы, енді солардың бір белбеуіне жетсек деген сол біздің, иә, Хабибтің лигасында да біздің жігіттер өнер көрсетіп жүр. Иә, енді біз бастаған кезде Абдулманап марқұм тірі кезінде негізі осы қазір Хабибтерді байқасаңыз, команда мықты да, команда мықты, спонсорлардың мықты спонсорлар бар. Біздің Қазақстанға келсе де мысалы, біз армандаған спонсорлар қазір соларға қолдайды мысалы да. Менің де негізгі мақсатым сол болған мысалы, Арман мен Қайрат, мен енді бәріне шамам жетпегеннен кейін осы бір екі жігіт неғып шықпасқа үлкен деңгейге. Осы жігіттер жеткен жағдайда біз, мен жалпы жоспарым осы Хабибтердің деңгейіне біз өзіміз жетсек, біз де тура сондай деңгейде жүреміз, сондай деңгейде бізге қолдау болады деп. Енді біздің арманымыз орындалмаса да, бізге деген жаман емес, бірақ Хабибтер сол деңгейге жетті қазір. Енді олардың лигасы қазір жалпы дамып жатыр, мен енді қарап отырмын былайша айтқанда. Бір жыл, кейінгі бір жылда жақсы өсті. Ұйымдастыру жағынан өте жоғарғы деңгейге өсті, бірақ мына файт карты дейміз, біздің спортшылар қатысып жатады, былайша айтқанда әлі де қатты спортшыларға көңіл бөлмейтін сияқты оларды, жаңағыдай өте қызықсыз. Мен өзім пікірім әзірге сондай. Енді Аса лигасында жетіспей жатқаны мысалы реклама, жарнама дей ма, енді оларды білетін шығар, соның өзінде де оларда мына көп жетпей жатыр. Мысалы Fight Nights-ты қарасаңыз, ол жерде де қаражат көп емес қазір уақытта, бірақ журналистпен бір адам шықса жаңағындай Асада мысалы 12 пара дейікші, 24 байыз төбелессе, оның 24-тің бір 10-15-і кәдімгі өте жоғарғы деңгейдегі байыздер да. Сонда 25 байыз төбелесіп жатса, мына жақта мысалы өткенде төбелесті ғой журналистпен мысалы, кім төбелесті? Юсуп Раисовпен төбелесті. Сол оның шумы көп, жаңағыдай ол көпке дейін барлық маркетингке өте жоғарғы деңгейде дамып жатыр. Сол әр лиганың өзінің жаңағыдай плюсы минусы бар дегендей, Камиль жаңағыдай осындай эфирлер арқылы көп
өзінің осы қоғамда күнделікті болатқан ММА-дағы жаңалықтарды, әр спортшылар арасында болып атқан спорный жағдайларды, енді жанкүйерлер, мықты жанкүйерлер бар ғой. Әр жекпе-жектен кейін жаңа ішіндегісін біреуге айтқысы, бөліскісі келеді, или біреудің мнениесін біледі. Сол кездерде жаңағы Камиль Гаджиев өстіп студияға келіп, жаңағыдай точкасымен по полочкам өз мнениесін айтып отырады. Сол себептен де ол публичный жаңағыдай жақсы сөйлеп, енді жаңа соңғы кезде де бізде мысалы көп ойлап айтып ойланып жүрген, мысалы көкейімізде жүрген жағдайларды мысалы Камиль жазған кезде дәл түсіп жатады көбінесе. Мысалы өткенде де айтып отыр, қазір бұрын профессиональный спортты шоу десе біз оскорбление деп қабылдайтын едік дейді, а қазір енді оны шоусыз елестету қиын деген сияқты. Енді оны бізде қазір кейбір мықты промоушендерге қарасақ, олар осыны қатты қолға алғанда, олар да жаңағындай Fight Night сияқты мысалы бір үлкен шоу көрсеткілері келеді, бірақ олардікі маған бір цирк сияқты көрінеді да, клоун сияқты, андай қолдан қатты ұйымдастырып жіберген кезде екінің бір төбелесіп, екінің бір ерегесіп, итерісіп, жұлысып жатқанның бәрі мысалы былайша айтқанда оның жақсы жағынан көр. Енді мына кішкентай балалар көп көреді ғой қазір ММА-ны, солар көп түсіне бермейді, оларға бәрі қызық та. А былай біздің көзқараспен қарағанда олар былайша айтқанда енді ұят болып көрінеді да. Оны жаңағы журналистер бір бірімен төбелесіп, бұл жерде ең қызығы мысалы жақсы спортшыны сен таба білсең, жаңа Магомед Исмаилов пен Минеев сияқты жаңа өте жақсы сөйлесе, кім еді аты, онымен жаңа Юсуп Раисов, ол медийный жігіттер, олар өздерінің аудиториясы бар, өздерінің жүріс, өзінің тұрыс, өзінің сөйлеген сөзімен, өзінің жаңағы несі, жаңағыдай кулачный бой дейді арасында. Мысалы бізде мысалы Артем Резниковті жақсы раскрутка жасауға болады, ол өте жаңағыдай публичный жігіт, өте жақсы сөйлейді и жақсы төбелесе алады деген сияқты. Сондай сондай алдағы уақытта енді кішкене тағы да қаражатымыз спортшыларды көтерілген жағдайда бізде сондай громкий бұрынғыдай үлкен жарыстар жасағымыз келеді. Иә, сол кезде жаңағыдай зрительдерге рұқсат берілсе, ареналарға зрительдермен кіргізіп сондай бойлар жасасақ деген ой бар. Жаңағы медиада дүркіреу үшін мысалы Хабибтің UFC, АСА, олардың жаңағы экспансиясы мықты ғой біздің елдерге, Қырғызстанға. Бізге не жетіспей тұр? Мүмкін жаңағы платный телевидение дейді, мүмкін қандай өзіңіздің пікіріңіз, не жетіспей тұр? Жоқ, қазір платный телевидениядан бұрын платный телевидение бұл жаңағы, мен енді анық білемін, шоу тайм дейді, жаңағы СПН дейді, тағы қандай телеканалдар. UFC-дің өзінің мысалы. Ол американский телеканалдарда дұрыс, ол жақта өте үлкен жақсы ақшаға сенің жаңағы турниріңді сатып алады. Ал біз жақта енді қазір әзірге мына соцсети арқылы жұмыс істеуге болады. Содан кейін не айтайын дедім тағы. Енді Хабибтің турнирларында мен ойымша Хабибтің рөлі қатты ойнап тұрған сияқты. Ол мысалы Алматыдағы өткен жарысында бір кездесу көрген жоқпын. Бір кішкентай кездесу, мына главный бой өтіп жатқан кезде қарасам, мына бүйтіп отырған азаматтардың бәрі бүйтіп телефонда отыр да, ешқандай бір эмоция жоқ, қалай болады, не болады деген ешқандай мен ондай байқамадым. Бұл жерде жаңағы Хабибтің пресс конференциядағы айтқан сөздері, әр сөйлеген сөзі, әр келгендегі жаңағыдай күтіп алып шығарып салған соның өзі осы біздің жалпы халық Хабиб Нурмагомедовты көруге келді деп айтуға болады. Көруге келді, иә, көруге. Қазіргі уақытта Қазақстан болсын, Қырғызстан болсын, жаңағы қай жерде болсын, әзірге Хабибтің енді әрбір жүрген жүрісі мен сөзі жанкүйерлерге қазір өте жоғары. Иглстің дамуына қатты рөлі ойнап тұр. Жалпы командасы да өте мықты қазір уақытта, жаңағы бірнеше байестері UFC-де контрактыда, одан қалса Беллаторда өзінің жаңағындай туған ағайынды інілерін өзі мысалы профессиональный боец деген сияқты. Сол жағынан да енді жақсы, қазір уақытта енді олар өте жақсы келе жатыр. Поп ММА-ға дұрыс па, дұрыс емес па? Поп ММА деген шығып жатыр ғой қазір. Блогерлар бір боксерлармен төбелесіп, әртістер жаңағы балуандармен төбелесіп жатыр. Сол қарқынға қалай қарайсыз? Енді поп ММА-ның оны тағы да енді жаңағы мен енді Камильді қарап отырамын, жаңағы Майырбек Хасибті қарап отырамын, енді
Қазір Open FC-ді қарай бастадым Гуряновты. Ол да өте жақсы, грамотно жүргізіп жатыр. Қаражат аз болса да, мысалы, жақсы деңгейде өткізе бастады. Сонда байқағаным, Камилдің айтқанда профессиональный спортшының төбелесі мен топ MMA-ның төбелесінің просмотрын қарасаң, результат өзі қайтады дейді. Енді мен қазір ол дұрыс емес десем де, ана жерде миллион адам көрсе, значит, қызығушылық сол топ MMA-да болып тұр. Сол себептен топ MMA дамып жатыр деп айтуға болады. Себебі жарыс көп, боец көп. Мүмкін аудиторияда, жанкүйерлерде кішкене жалыққан шығар деп ойлаймын. Бокс болсын, төбелес болсын, күресті де қазір қарап отырсаңыз, грек-рим күрестерін өзінің жаңағындай несін жоғалтып алды да, әдемі зрелищесін. Еркін күрестің көзінде де жаңағындай Сайдуллаев сияқты ішінде Седаков, мысалы Қазақстанда жаңағы Қайпанов, соларды ғана таниды ғой көбісі. Сондай бір кезде Сайтиев деген сияқты бір спортшылар арқылы ғана осы спорттарды кішкене ұстап тұрды ғой былайша айтқан кезде. Әр уақытта өзінің бір нелері шығып отырады. Тұлғалары пайда болып отырады. Енді поп MMA не үшін дамытады? Поп MMA-ны дамытатын себебі жаңағы, тағы да қайтып ораламыз, жаңағы ұйымдастырушылар бірінші, осындай қызық ұйымдастыра білгені, оны ұйымдастыру үшін жаңағы спонсорлар ақша береді. А спонсор ақша беретіні ол жерде аудитория көреді. Аудитория үшін. Ол спонсорға қызықты. Қанша мықты байыс болса да, олар коммерциялық бизнес ретінде қарайды, сол себептен оларға қай жерде зрелищность көп, сол себептен сол жерге береді. Мен ойымша, кейбір промоушендар сол ақшаның енді спонсорларды жоғалтып алмау үшін де сол онысыне мен өзімде қазір кейбір спонсорлар сондай ұсыныс емес сондай сұрайды, статистиканы сұрайды, просмотр қалай болды, қалай қызығушылық пайда болды деген сияқты. Сол себептен мен де енді кейде айтып жатады, мынау өте мықты деп. Мен айтамын, енді ол бәрі греплерді алып келіп қазір бәрі 15 минут күресіп жатқан ол зрительдерінде шаршатып жібереді. Бұл кәсіби спорт, бұл жерде ақша табамын, гонорар сұрап атасында көбейтіңіз деп, мысалы ол үшін не істеу керек? Ол үшін төбелесу керек, төбелесіп қана қоймай міндетті түрде итеру емес, міндетті түрде әр өзінің сөйлеген сөзін, өзінің жүрген жүрісін, өзінің жаңағы инстаграм ба, соцсети ма, соларды дұрыс жүргізе білгенің, өзіңе внимание дейді ғой жаңағыдай. Аудитория жинай білген адам оны міндетті түрде, оның гонорары да өседі, міндетті түрде оның жаңағы несі де өсіп отырады. 10 жылдық мерейтой бола ма? Тойлайсыздар ма? Басында жоспар болған, негізі қазір ондай бір жоспар жоқ, той жасайтын, бірақ осы бойымызды өткізіп жылдың соңында кішігірім жаңағыдай бір банкет өткізіп сол жерде жаңағыдай лучший спортсмен, әр жылдың соңында енді ақырындап биылғы жылдан бастап кішігірім сондай ұйымдастырамыз. Қазір президент те айтты, жаңағы жасөспірім спортын дамыту керек деп. Енді аға, аралас жекпе-жекте балалар көп қызығушылық танытып жатыр, соларға бір ағалық сөзіңіз болса, үгіт насихат па өзіңіздің? Енді мен ойымша өте президенттің осы саясаты дұрыс болды деп ойлаймын. Себебі жастарға қазір қанша дегенмен өткенде де спортшыларды көріп отырмын, спорт школаның жігіттері қатты нагрузка берсең жаңағыдай травма алып қалады, болмаса спортшылар бет қайтып қалады дегендей. Енді жастарды кішкентайынан спортқа баулыған өте жақсы. Біздің мемлекетте спортқа былай да жақсы көңіл, бұрын да жақсы бөлінген. Енді қазір оны одан да жоғарғы мүмкіндік беріп жатыр жаңағыдай. Тегін дайындалуға, тегін залдар ашылып жатыр. Қаражат бөлініп жатыр. Енді не дейді жаңағыдай, денсаулығы мықты ұрпақтан болашақта жақсы елді қорғайтын, жерін қорғайтын, мысалы әлемге танытатын дегендей. Жоқ дегенде денсаулығы мықты Қазақстан азаматтары болады. Сол себептен жақсы тренерлер керек жаңағыдай. Бәрі кәсіби спорт болмаса да өзінің денсаулығы үшін жаңағыдай. Бұл жерде жаңағыдай дисциплина бар, тәртіп бар бұл жерде. Иә, әрбір тренер өзі жаңағыдай не дейді, педагог дейді, келген спортшының жаңағыдай кешікпей келуі, мысалы көшеде артық күш көрсетпеу деген сияқты жаңағыдай.
күшіңді осы залға келгенде. Себебі ол табиғаттың да өзінің жаратылысы. Ер бала болғаннан кейін ол физикалық бір нагрузка дейді ғой, алып тұру керек. Мысалы бұрын ауылдық жерлерде мысалы қара жұмыстар істейді, көп жаңағыдай қимылдайды, көп жүреді жаңағыдай. Ал мына қалалық жерлерде қазір қала өсіп жатыр. Қала өсіп жатқаннан кейін көбінесе жаңағыдай немен жүреміз ғой, общественный транспортпен жүреміз. Мысалы шықтың, отырдың, түстің, отыратын жұмыстар көп, көп қимылданбайтын жұмыстар көп. Содан кейін мына интернет, инстаграм болсын жаңағыдай, ойындар интернетте неше түрлі, бәрі жаңағыдай қимылдамайды да. Сол себептен мына игровой спорттар жақсы. Жалпы единоборство, кез келген ер азамат дүниеге келген. Өзіңіз күрестіңіз да кезінде? Күрестен бастадыңыз? 91 жылдан бастап осы еркін күреспен айналыстық. Қажымқан мектебінде оқыдық, нөмір бірінші. Одан кейін спорт әскерде, спорт ротада болдық. Аманжол Бұғыбаев, Малик Надырбекович деген, Сергей Любаевич, көптеген тренерларымыз болды. Геннадий Владимирович Труни деген. Барлық тренерларды жақсы білетінбіз енді. Сондай кісілердің қолында жаттықтық. Біздің алдымызда жаңа Мәулен Мамыров, Ислам Байрамов сияқты ағаларымыз жақсы күресті. Көп жыл енді күреске қатыстық, ол неден өттік. Біздің мектептен, yeah, мектептен өттік. Кей кезде спортшыларымыз айтып жатады ғой жаңағыдай, ренжіп жатады ғой енді спонсор жоқ. Мен айтамын, бірінші спонсор болу үшін бірінші көрсету керек. Шетелде тағы да премьерге келтіріп жатырмын ғой, бар ғой. Пол жуады, охранник болады, сантехник болады, бірақ төбелеседі ол жақта. Ешқандай да бір спонсорлар көмектесе бермейді. Бірақ мына біздің тмд елдерінде мысалы чечняда ахмат жақсы қолдау береді. Ол жерде де бәрін емес, әрине көзге түскендеріне. Дагестанда мысалы Хабиб Дагестанда да өзінің командасын көтеріп жатыр ақырындап. Сол сияқты ел елде жер жерде көмектесіп жатқандар бар. Мысалы Қырғызстанда қандай талантты еңбекқор спортшылар көп, мысалы ол жақта ондай мүмкіндік жоқ. Өзбекстанда қазір жақсы қолға ала бастады. Сол себептен ұмтылу керек, бару керек. Кейбіреулер соңғы машинесін үйін сатып кетіп жатады. Бару керек. Ол бірінші, ең бірінші бұл өзі үшін. Ешқандай команда, клуб, ол бірінші өзі үшін жасау керек, өзі үшін өсу керек. Жаңа тапқан қаражатынан жаттықтырушыларына бөлісу керек, қасында жүрген адамдарға беру керек. 10 мың доллар таптың ба, 100 доллар болса да подарок алып бер, қасында жүрген жігіттер сен жай қолдап келсе де көмектесу керек. Сондай кезде ғана адам, ана қалай айтады, ана қол ашық адамға Алла тағала береді дейді, өйткені қол ашық тұрады да, қол жауып қоса оған бере алмайды деген сияқты. Сондай нәрселерді де көбірек білу керек. Сол кезде мен ойымша бұйыртқан нәрсе кетпейді. Бізде енді спорт залға баяғыда келіп жүрген кезде мысалы бізге біреу бермек түгілі кейде залда адам сыймай қалады. Спорт залда адам сыймай қалады ғой енді. Ол жерде әлем чемпионатына дайындалып жатыр, Азия чемпионаты бар. Мешать етуге болмайды жаңағыдай бірінші, екінші, үшінші составтағы спортшыларға. Сол кезде бүйтіп бәріміз стройғызып тұрғызып қойып, тренер бүйтіп қарайды, сен кешке кел, сен өзің дайындал. Результат жоқ, деп сөйтіп тура біздің қасымызға келген кезде сен де деп айта ма деп жаңағыдай өтіп кеткен кезде уф деп тұрасың да мысалы. Білесің ғой, результат үлкен көрсетпегеннен кейін сондай спортшылармен дайындалуға мүмкіндік бергеніне қуанасын. Ол жерде саған ақша бермек түгілі сондай мүмкіндік бергеніне қуанатынбыз. Енді орта деңгейде күрестік, осы спорттың бізге пайдасы тиді. Енді одан жоғарғы деңгейге жетпеген результатымызды осы спортқа келіп, осы жігіттерге мүмкіндік беріп, осы жігіттер арқылы еліміздің намысын, еліміздің жаңағы көк жалауын желбіретіп, жастарға, халыққа дух, рух береді осы жекпе-жек. Бұл спорттың бір ерекше түрі. Басқа спортшылармен көп салыстыра беруге болмайды бұл жерде. Бұл спорт болғанда, бұл кеше көрдіңіз мысалы, талып құлап жатыр мысалы. Ол өте мысалы айтқанда адам жүрегі ауырады, намысына тиеді. Сол себептен бұл ерекше спорт. Әрине, әрине. Сол себептен де оның қазіргі таңда қызығушылық адамдардан көп болып отыр бұл аралас жекпе-жекке. Алаш Прайд компаниясына аға ұзақ ғұмыр тілейміз. Туы жоғары көтеріле берсін, мықты спортшылар шыға берсін, үлкен белестерді бағындыра беріңіздер. Сонымен аяқтаймыз деп ойлаймын бүгінгі сұхбатты. Достар, сіздер SportTime.kz YouTube арнасында болдыңыздар. Бүгінгі қонағымыз Алаш Прайд компаниясының президенті Данияр Қасқарауов
Ағамыз және де мен Нұрман Рысқожа міндетті түрде біздің арнаға жазылыңыздар, өз пікірлеріңізді білдіріп отырыңыздар. Қош болыңыздар. Рахмет аға, сау болыңыз. Жақсы, рахмет.